Еліміз тәуелсіздік алып аяғында тік тұрған жылдары бой көтерген білім ордалары бар. Солардың бірі дарынды балаларға арналған мамандандырылған ақпараттық технологиялар мектеп-лицей интернатына биыл 30 жыл. Батыс Қазақстан облысының дарынды да білімді жастарын бір шаңырақ астына біріктірген бұл оқу орнында бүгінде ел үшін еңбек етіп жүрген бірқатар азаматтар білім алып түлеп шыққан. Білім ошағының шоғын сөндірмегеніне биыл 30 жыл. 30 жылда түрлі жетістіктерге жетіп, сан белесті бағындырған орданың түлектері бүгінде мемлекетіміздің дамуына өз үлестерін қосып жүр, дейді профессор Нәсіпқали Дәулетов. Бұл мектептің бірден ерекшелігі сол, бұл жоғары оқу орнының базасында құрылды. Сосын енді екіншіден ғалымдардың ортасы үлкен тәрбиелік білімді орта, ал оған жаңағы оқушыларды қабылдауда шын кәдімгі іздеп іріктеп жүріп, дарынды қабілетті осы Ақжайық өңірінің ең біліп болашағы мықты дарынды жастар үшін құрылды, және соны сол жастарға біз жинап білім беруге тырысқан едік. Білім биігіндегі 30 жыл атты шағын клип көптің көңілінен шықты. Байқағандарыңыздай, тек дарынды балалар оқитын оқу орнының ұстаздары да ерекше шәкірттермен тез тіл табысып, олардың түрлі қабілеттерін ашуларына өз септіктерін тигізіп жүр. Бүгінде лицейдің көптеген дарынды шәкірттері халықаралық болашақ стипендиясы бойынша әлемнің таңдаулы университеттерінде білімдерін жалғастыруда. Қазіргі таңда лицейде білім беру жүйесін әлемдік озық инновациялық даму жолына түсіру талабы өз жалғасын табуда. Соңғы жылдарда да облыс немесе республикадағы ОБТ көрсеткісі бойынша ең жоғары ұпай жинаушыларында лицей түлектеріне тиесілі болып келеді. Осы жиында 25 жыл қатарынан басшылық қызмет еткен педагогика ғылымдарының кандидаты профессор Дәулетов Нәсіпқалидің дарынды жастарға элитарлы білім атты кітабының тұсауы кесілді. Қаламқас Бисенғалиқызы, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.